Нұрсұлтан қаласында 700-ден астам арбаға таңылған мүмкіндігі шектеулі азамат инватаксиге мұқтаж. Негізі бұл азаматтарды жұмысқа және басқа да орындарға апарып келіп жүрген такси қызметі бар. Бірақ бұл міндетті атқаратын бар болғаны 6 көлік. Жағдайдан хабардар қала басшылығы былтыр ғана 10 көлікті арбаға таңылғандардың тасымалы үшін деп арнайы бөлген екен. Мұны естіген мүмкіндігі шектеулі жандардың қуанышында шек болмады. Алайда сол бөлінген көлік атаулының қайда кеткені әлі күнге белгісіз. Мүмкіндігі шектеулі жандар конфедерациясы әкімдікке хабарлаған, шағымданған, бірақ ешқандай жауап жоқ. И каждым днем все увеличивается, увеличивается. Негізі инватаксиге деген сұраныс күн сайын артып барады. Өткен аптада ғана 12 мүмкіндігі шектеулі жан инватакси қызметі керек деп құжаттарын тапсырып кетті. Бар жоғы 6 көлікті қайда жеткіземіз? Әкімдік тез арада бөліп қойған көліктерін тауып бізге тапсырса екен дейміз. Осы тақырыпты Skype арқылы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы төрағасының штаттан тыс кеңесшісі Алмаз Рашидханұлымен талқыламақпыз. Кеш жарық, Алмаз мырза. Нұрсұлтан қаласында жаңа айтып кеттік 700-ден астам арбаға таңылған мүмкіндігі шектеулі азамат бар, иә? Оларға қызмет көрсететін шынымен де 6 көлік қана ма? Негізі қанша көлік болғаны дұрыс? Және өзіңіз инватаксидің қызметін қолданасыз ба? Өз басым инватаксиді қолданбаймын, себебі менің жүрісім өте көп, сондықтан инватакси мен үшін ыңғайсыз. Бірақ мұнда айта кету керек, қазір мүгедектігі бар азаматтарымызға Яндекс немесе Индрайвер арқылы жүру мүмкіндігін ұсыну деген үкіметті бір қызық проект басталып жатыр. Жоба ретінде талқыланып жатыр дейсіз ғой, иә? Иә, талқыланып жатыр. Егер соны кіргізсе, онда көп мәселе шешіледі. Ал қазіргі жағдай, инватаксиге жағдайы өте қиын. Шынымен де 6 көлік қана ма қала бойынша? 6 көліктен енді ол жағымды анық білмедім, бірақ одан көп болса да ол жетпейді. Себебі қанша көлік болғаны дұрыс деп ойлайсыз? Қанша көлік болғаны дұрыс деп ойлайсыз негізі? Қараңыз, ол тек қана жаңағы инватаксиге ғана сүйенбеу керек. Жалпы біздің автобустар басқаларда ыңғайлы болу керек. Жаңағы остановкалар, автобустар, бұның бәрі мүгедектігі бар азаматтарға ыңғайланған болып жасалу керек. Германия сияқты, басқа дамыған мемлекеттерге сияқты. Тек қана инватаксиге қарап қалмау керек біз. Тек қана инватаксиге қарап қалатын болсақ, бұл қыруар көп ақша. Енді бізде көптеген түсініспеушілік көп болады. Жаңа министр Шапкенов заң жобасын таныстырды. Ондағы негізгі өзгерістерді жаңағына тілшіміз айтып кетті, естіген шығарсыз. Бұл қолдау ахуалды өзгертеді, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың жағдайын жақсартады деп ойлайсыз ба? Әрине жақсартады. Қазір өте мынау қазір болып жатқан көптеген өзгерістер бұған дейін болмаған. Сондықтан биыл ала жатса мынау факультативтік протокол дейді, сол жаңағы үлкен документ қабылданса мүгедектігі бар азаматтарымыздың құқығы одан артады. Сосын жаңа бертін ана жолы айта кеткен президент мырзаның сөзі бар, әлгі саясатқа мүгедектігі бар азаматтарымызды қосу деген мәселені көтеріп кетті. Сондықтан енді байқасаңыз, бізде парламентте жаңағы үкімет үйінде мүгедектігі бар азаматтарымыз жоқ. Сондықтан біздің дауысымызды, біздің сөзімізді айтатын азаматтар керек. Сондықтан жаңағы президент айтқанымен ақырын қимылдап жүре берсек, ертен жаңағы документ бойынша факультативный протокол, жаңағы халықаралық конвенция бар, осының күшімен мүгедектігі бар азаматтарымыздың заңды күші одан сайын ұлғаяды. Сонда біздің сөзіміз жаңағы баяғындай көп дағы қалмайды. Сөзіңіз естіледі, еленеді дейсіз ғой, иә? Қандай еленбеген норма бар сіздің ойыңызша? Қандай еленбей қалған норма бар бұл заң жобасында? Енді жаңа жоғарыда айта кеттіңіздер, ең бірінші проблема бізде үй мәселесі. Ол анау акиматтағы бөшірет қимылдамайды. Мен өзім де тұрмын сол акиматтың бөшіретінде. Адамдар 10 жылдап оны күтеді. Ол не деген сұмдық? Осындай ел болып отырып мүгедек жандарға жаңағындай пәтер бере алмаймыз. Бәрі жай қаңғырып жүр. Сондықтан жаңағындай бізге заң керек. Заң бойынша жаңағы жүйелеп анықтап шындығында кімге керек емес екенін жаңағы болдыратын сандар керек бізге.
Sonda iyi meselesi, şumus meselesi. Жұмыс мәселесін көтерейік, квота мәселесін көтерім келіп тұр. Жалпы, егер кәсіпорында 100 адамға дейін жұмыс істесе, мүмкіндігі шектеулі жандардың үлесі 2% болу керек делінген. Бұл норма бизнес қауымдастықта қалай сақталып отыр? Шамалап сақталып отыр. Шамалап деген себебіміз 2-4% анықтап кетсек. Бірақ бұл ішінде көптеген мәселе бар. Себебі бізде 700 мыңнан астам мүгедектігі бар азамат бар. Бұл ішінен 400-ден астам еңбекке ыңғайлы, еңбекке жасай алады. Бірақ бізде көптеген мәселенің бір несі, қалай айтса, заң бойынша жаңағы еңбекке тарту мәселесін шешу керек. Себебі бізде кәсіпкерлікті айтпай тұрып, бізде үкімет үйлерінде біздің азаматтарымыз жоқ, акиматтарда біздің азаматтар жоқ, мүгедектігі бар азаматтар жоқ. Мысалы, біз айтамыз, әр әкімде советник болсын дейміз. Ал әр әкімде советник жоқ. Көптеген министерстволарда советник жоқ. Ал атамекен палатасы мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту бағытында нақты қандай шаралар атқарып жатыр? Бізде көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Бізде бұған дейін болмаған үлкен жоба бұл жаңағы бізде құрылған кеңес, жаңағы мүгедектігі бар кәсіпкерлердің кеңесі. Бұнда товар шығару, товар әкелу, көптеген кәсіпкерлікпен айналысатын азаматтарымыз бәрі бірігіп атамекен ішінен кеңес құрып отырмыз. Осы кеңестің ішінде көптеген мәселелер көтеріледі, жаңағы жұмысқа алу мәселесі мен жаңағы жұмысқа алу ғана мәселесі емес, көптеген мүгедек азаматтар өздері товар шығару мәселесін көтеріп жатырмыз. Сондықтан мен айта кетейін, міне бізде мынау бизнес бастау деген жоба бар. Соның ішінде бизнес бастау жобасында 32988 азамат биыл оқып шықты. Оның ішінен 1205 азаматымыз ол мүгедектігі бар азаматтар. Осы азаматтар өздерінің әлгі мүгедектігіне қарамай бизнес ашып жатқан азаматтарымыз бар. Жаңағы кредит алып жатқан азаматтарымыз бар. Сондықтан әлгі кейбіреу қол-аяғы сау жігіттер жұмыссыз деп жұмыс жоқ жүреді. Ал мына жақта қарасақ мүгедектігі бар, бірақ бизнес ашып жатқан азаматтар. Дұрыс айтасыз. Жауабыңызға рахмет, Алмас мырза. Уақытымыз шектеулі. Сіз айтқан ұсыныстардың еленуіне мен әрине тілектеспін. Сау болыңыз. Біз хабарымызды жалғастырайық.